Елімізде мектеп оқушылары пошта қызметі арқылда білім алып жатыр. Интернет жоқ ауылдарда пошта қызметкерлер мен еріктілер оқушылардың үйіне дейін үй тапсырмасын апарып беріп жүр. Мәселен, Алматы облысындағы Панфилов ауданына қарасты Тұрпан ауылының балалары тура бір аптадан бері осылай оқып жүр. Апайлар күнделікті тапсырмамыз әкеп береді, біз орында апайларға береміз. Бұл Панфилов ауданындағы Тұрпан ауылы. Ауылда интернет бар деген аты ғана болмаса, сапасы өте төмен. Мұғалімдер балаларды оқыту үшін күнде үй тапсырмасын мектептегі жәшікке салып кетеді. Әрі қарай еріктілер әр баланың үйіне тапсырманы осылай жеткізіп береді екен. Жәшіктен алып, тапсырмаларды үйге апарып тексеріп, тапсырмаларды алып кеп салып, кері байланыс жасаймыз. Бізде осылай күнделікті оқу процесі жүргізіліп жатыр.